Міне, Фархат бауырымыз, Асхат бауырымыздың анасы Нүрипа, Нүрипа жеңгеміз көзі тірі болғанда 52 жасқа толған болар еді, ағайын. Міне, қазақта өлі разы болмай, тірі байымайды деген. Міне, бір қомақты салым, 52 000 теңге салымды тойханадан бөліп, тойханадан бөліп, міне, салым атап отыр. 52 000 теңге салым, қайрат қыл. Еңкей, еңкей, қайрат қыл. Қатты жерге қақтырады, қайратты жерге бақтырады деген. Қайрат қыл, палуандар, қайрат қыл. Жігітте де жігіт бар, ішіндегі азамат. Жылқыда да жылқы бар, ішіндегі қазанат деп. Міне, жігіттің азаматыменен тұлпардың қазанаты шабатын көкпар салыңдар. 52 000 теңге. Жасат, жасат, палуандар, қайрат қыл. Бәрекелді, міне. Бүгінгі, міне, Асхат палуанның анасы, Асхат палуанның анасы Нұрипа жеңгеміздің құрметіне 52 000 теңге салым. Міне, көзі тірі болғанда 52 жасқа келген болар еді. 52 000 теңге салым, жігіттер. Қайрат қыл, Саматжан Бекенбол, көп жасар қажының баласы, алтын төбелі қайшылы. Ғани палуанның ағасы Самат палуанға тиді көкпар. Саратпенен басты көкпарды. Бекенбол, Саматжан Бекенбол, тойхананың жиені, тойхананың жиені, көп жасар қажы, ақсақалдың баласы, қайшылы Самат палуанның тағымына түсті көкпар. Кәсіпкер, іскер азамат, алтын төбелі ағайындардың өндірістік кооперативінің төрағасы, көп жасар қажы ақсақалдың баласы. Мәреден теріс кеттің, Саматжан, мәреден теріс кеттің. Азірет түскен атты мінбеде іздеп жатыр. Азірет түскен атты мінбеде іздеп жатыр. Көкпар жерде қалды. Мерген ақсақал. Мерген ақсақал, бар болсаңыз, той төріне келіңіз деп. Көкпарды, міне, алдымыздан Самат шабандоз басып кеткен болатын. Алайда, міне, мінбеге жақын жерде барып көкпар жерде қалды. Көкпар көтерілді. Көкпар, міне, Мәді шабандоздың тақымында. Мәді палуанның тақымына түсті көкпар. Мәреге, міне, жақындады. Тұрбаттан келген Сайдулла ақсақалдың немересі, Шәке ағамыздың баласы Мәді палуанның тақымында көкпар. Мәді палуанның тақымында. Осы салым салынып келгеннен кейін, ағайындар, мына жерде той егесі Асхаттың салым тіккен құда жекжаты, дос жаранына, тойға қызмет жасаған ағайындарға бір ауыз рахметін алсақ, одан кейін даңқты палуан, одақтың дүркін чемпионы Төлеев Рахматулла палуанның елге көпке деген ақ батасын алып, тойдың ақырғы соңғы екі жалау салымын атайтын боламыз. Мәді палуанның тақымында, міне, әлі де жүгенсіз басып жүр, міне, Мәді палуан. Жүгенсіз басып жүр. Жолбарыс салды, жолбарыс. Аттың міне жүгені сыпырылып кеткен. Paralarında var bakmazlar. Ha? 385 bin. Жолбарыс салды, жолбарыс. Рахмет. Аманжол палуан екінші салым салды. Әлі де міне Мәді шабандоздың тақымында көкпар. Көкпарды міне жүгенсіз басып жүр Мәді палуан. Асланбек жоқ. Салым. Бәрекелді міне. Мәді шабандоз салды. 52 мың теңге салым аталған болатын тойханадан. Жүгенсіз міне, жүгенсіз басып барып, Мәді шабандоз салды қазіргі салымды. Бар алды көтеріп, қара сақал бар. Кімнің атымен салды? Аманжол міне. Аттың атымен актер. Ayağım Ақырында бір екі салым қалды. Қазір 57 мың салым бар. Ермахан бар, бір салды ғой. Әзірет үш рет. Бәрекелді міне. Уағалейкум ассалам. Палуан, қандайсың, жағдай жақсы ма? Дон Бәрекелді міне қазіргі салымды 52 мың теңге салымға. Мәді шабандоз салды. Жүгенсіз барып салды міне тұлпар. Астындағы тұлпар. Ермахан мен Мини. Бақтияр ағамыздың Қаржандық міне Жаныз Бақтияр ағамыздың Байторы атты тұлпарымен салды Мәді шабандоз. Міне Бақай ағамыздың, көпшілік Бақай деп танып білетін Бақай ағамыздың Байторы атты тұлпарымен Мәді шабандоз салды. Атты міне баптап додаға қосып жүрген Дәни палуан. Бәрекелді міне кереметтей салымға қол жеткізген Мәді шабандоз. Диас мініп жүр ғой, Диас. Міне мәреден жарты Атаймыз, ағайындар. Екі жалау салым атаймыз осыдан кейін. Бәрекелді, бүгінгі тойдың тойбасысы Данияр ініміздің баптауындағы Бақтияр ағамыздың Байторы атты атыменен тау алып атанған даңқты Сейділлә палуанның немересі, атақты Шака палуанның баласы, Орта Азияға машһүр Мәді палуан бастады. Бәрекелді, 52 мың теңге салым атағанбыз. Енді тойбас